Таң атты ғой. Так, уже балдар жиналып қалған шығар. Сағат неше болды екен? Ё-моё. Сағат уже 11, 11:30 болды ғой. Ё-моё. Уже обед болып кеткен ба, немене бәле? Уже. Так. Мен неге кеше қызды ойлай берем, тағы түсіме де кіріп шықты, ё-моё. Жүрегім дүрсілдеп орнына тұрмай жатыр ғой, ё-моё. Әлде қорқып тұрмын ба ол қыздан, что-то не то. Ладно. Короче, мен тездетіп барайын. Қалайсыңдар, жігіттер? О, қалайсың, Мадара братан? О, Жирай, шықтың ба? Қалай, амансың ба? Иә, рахмет. Сендердің арқаларыңда бір жақсы болып қалдым, рахмет сендерге. Мейлі, мейлі. Короче, бәрің жиналып қалыпсыңдар ғой. Не болып жатыр? Қалыпсыңдар ғой. Не болып жатыр мына жақта кәдімгі? Нарутоның тойына келіп жатыр Хинатамен де. Қумасшы. Ойнап айтып отырық қой, немене? Так, онда мен іште не болып көріп қайтайын. Енді қазір тамақ-памақ деймін ма, жаңағыдай бәрі басталып кету керек қой. О, Саске, немене бәле, мынау постоянно қыздармен тұрады екен. Так, мына іште ешкім жоқ па екен, шығып алайыншы. О, оңбаған не істеп тұр мынау? Ну ладно. Мына жақта өте нормальный сияқты, бәрі жақсы, бәрі жер таза. Чё-то мына жер бәрі дұрыс сияқты, бәрі бүгін кешке вечеринка болады, а так біз деген бізде. Ой, блин, кешіріңіздер. О, ұятсыздар, мына жерді тиісіп тапсыңдар ғой. Енді болды, нормально, тұра беріңдер. Ладно, так. Так, қатты шөлдеп кеттім ғой аналарды. Біреуін сушняққа жіберу керек еді. Так, бірақ мен кімді жіберем? Мадара, Жирая, Нарутоларды жібере алмаймын. Мына жаққа мүлде қарамай қойсам да болады. Бізде Ли бар. Мен онда Лиді жіберейін. Қазір. Дидара, бар, сушняққа барып қой, шөлдеп кеттік қой, ауыздың суы құрып. Маған, Мадара братан, өзің су элементін істей алмайсың ба? Көп сөйлемеші, баршы, баршы дес. Ну ладно. Ылғи мен барады да жүреді екенмін осы. Ли тұр ғой, мен шок. Ну ладно, так. Саламатсыз ба, сіз? Ойбай, кешіріңіз. Ой, саламатсыз ба, сіз кешегі қыз емес пе, Мадарамен сөйлескен? Иә, қалайсыз? Мадара не істеп жатыр, бәрі жақсы ма? Иә, бәрі жақсы, бәрі жақсы. Айтпақшы мен, сіз деген осы магазиннің несіз ба? Иә. Мынау, бір сушняктан алайын деп едім, не қылса. Қазір ақшасы төлеймін ғой, уайымдамаңыз. Деп осы біреуін ала қояйын, кола дей ма? Так, қанша болды? Жоқ, төлемей ақ қойыңыз. Кешегі Мадараның көмегі үшін алғысым болсын. Ой, рахмет сізге, үлкен рахмет. Онда мейлі, давай тек қайтып көрсеміз ғой, короче. Сіз осы жақын жерде тұрасыз ба? Иә. Ну ладно. Тауып алармыз да бәрін бір жерден. Мен жүре алмай қалдым. Ё-моё, маған не болды? Сен кімсің? Хе-хе-хе. Сен Мадараның танысың ба? Короче, мен жаңа қызды алып кеттім өзімен қарай. Егер де маған Мадараның десятихвостыйын алып келмесеңдер, мен оны мәңгілікке өзімен бірге қалдырам. Және де осы әлемді күлін көкке ұшырамын. Ол үшін сен артымдағы тұрған порталға келуің керек. Әрине, Мадарам. Не, сен неге олай істейсің? Жоқ, қандай десятихвостый, ол жаңа ана жақта еді ғой. Қайқа кетті анау? Ё-моё. Мына порталға бару керек пе еді? Ана порталға кір деді ма? Жоқ, ол жаңа мына іште еді ғой. Қалай ол? Не? Ол жаңа ғана осы жерде еді ғой. Оны шынымен де алып кете қойды ма? Не, қалай алып кетуі мүмкін ол? Қап, мен тап жаңа шығып едім, ол шығып кететіндей болмады. Қай жаққа кетуі мүмкін ол? Жоқ, Еш жақта жоқ. Ё-моё, тез-тез Мадараға барып айтуым керек мен оны. Ё-моё. Әйтпесе әлемнің бәрін бытысын шығаруы мүмкін. Е, Мадара, Мадара, Мадара. Ар жақта кешегі сен құтқарған қызды Кагуя алып кеттік. Не? Қайдағы мен құтқарған қыз? Оны қалай, не үшін, неге, қаяқта алып кетеді? Ей, білмеймін, жаңа ғана алып кетті. Десятихвостыйды бермесеңдер, осы әлемді бытысын шығарам және ана қызды да бермеймін деді. Жоқ, біз оны міндетті түрде құтқаруымыз керек және осы әлемді де, ең бастысы. Қане, бізді тез сол жерге апар. Сосын тек жалғыз өзің келуіңді сұрады, қалғандарды әкелме деді. Ну ладно, онда қалғандарың осы жерде қалыңдар, біз қазір барып қайтамыз. Тек сендер бізді күтіңдер, артымнан келудің ешқандай қажеті жоқ. Осы жер ма? Иә, иә, осы жер. Ну, немене бәле, ну? Туалет па? Ну, ұқсамайды, бірақ өте біртүрлі жер екен, аңғара. Душ, скелеттердің бастары жатыр ма, қалай-қалай? Ну ладно, көп сөзді доғар. Сен осы жерде, мен осы жерде күтіңдер, мен барып келем. Тек қана абайлаңыз оны. Жақсы. Уайымдамаңдар. Так, онда ладно. Кагуя деген сен ба, менің қыз... Менікі емес. Забудь об этом. Қыз ұрлап кеткен және де әлемді өзінше басып алғың келе ма депті. Джубейді түсіңде көресің. Сен мені жеңе алмайсың, мұрынбоқ. Маған қарсы тұра алам деп ойлайсың ба? Мен бүткіл әлемді басып алып, бәрін өздері қалаған ұйқыға жіберетін болам, өте керемет түс көретін болады. Ол түсте барлық армандарың орындалады. Сол үшін маған тездетіп Джубиді бер. Көп сөйлемеші, кемпір, сен бірінші мені жеңіп ал. Джубиді армандай бермей. Тездетіп маған ол қызды қайтар. Сен мені кемпір дедің бе? Енді өзіңнен көр, мұрынбоқ неме. Құмырсқадай болып алып менің аяғымның астында жүрсің. Әлде әлемді құтқарып батыр атанғың келе ме? Түсіндім. Махаббат құдіреті шексіз дейсің ғой. Қызыңды құтқарғың келсе, маған Джубиді бер. Әйтпесе оны ешқашан көре алмайсың. Ол менің қызым емес. Мейлі, қазір ол туралы сөйлесетін уақыт емес. Немене бәле, өле қоймадың ғой. Қандай-қандай адамсың өзі? Не? Бұл генджитсу ма? Жоқ, бұл шынайы әлем. Бірақ бұны ол қалай істеді? Мүмкін емес. Ассалаумағалейкум, шинобилар, қалайсыңдар? Видеоны ұнап жатыр ма? Онда міндетті түрде лайктарыңызды басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздердің әрқайсыңыз, сіздердің қолдағандарыңыз мен үшін үлкен мотивация және ары қарай өте керемет видеоларды шығаруға көмек береді. Сол үшін давайте қолдап кетейік. Рахмет. Иә, бірақ Мадараның Кагуяны жеңуі оңай болмайды. Бірақ ода шанс бар деген ойдамын. Бұл шайқаста кім жеңеді деп ойлайсыңдар? Мадара ма әлде Кагуя ма? Міндетті түрде осы жерде паузаға қойып, комментарийға жазып кетіңіздер өздеріңіз пікірлеріңізді. Сіздердің пікірлеріңіз мен үшін өте қызық. Ақыры сені жеңдім ғой. Айттым ғой саған, кемпір, Джуби туралы армандама деп. Не, мен әлі келем. Бұл жолы жеңіс сенікі. Қап-қатты әлсіреп тұрғанымды қараш. Мейлі, мен өз әлеміме бәрібір қайтып келдім. Мынау туалетке отырып алсам ба екен? Мейлі. Мына жерде қыз бар екен. Ой, басып кетейін дедім ғой. Немене біле, мынау теріс жатыр. Мынау кешегі қыз ғой. Қарындас, тұр. Танкінің кілті қайда десең де, мә, мен че-то басым ауыратын сияқты, қуып кеттім ғой. Маған демалу керек. Әлде ішім ауыра ма? Все-таки туалетке шығып алу керек сияқты. Ладно. Қарындас. Қарындас. Тұр, кет, бір бумага алып қойт. Де. Ладно, ойын, ойын. Қарындас. Қарындас. Ояныңыз. Көз алдым қарауытып баратыр. Қатты әлсіреп қалдым бұл соғыс, бұл шайқастан кейін.